Армысыздар, 24 кезет арнасында мәдениет жаңалықтары. Студияда Алтынай Нүгербек. Алдағы 5 минут ішінде мен және менің әртестерім сіздерге мәдени өмірдің басты жаңалықтарын жеткіземіз. Горький атындағы орыс драма театрында естен кетпес кеш өтті. Театр репертуары «Царица Тамирис» спектаклімен толықты. Сақтардың тарихи өмірін біздің тілшілер де тамашалап қайтты. Спектакль Болат Жандарбековтың «Сақтар» романы бойынша қойылған. Режиссерлік міндетті Гүлсина Мерғалиева атқарды. Қойылым арнайы театр сахнасына жасалынбаған. Әртістер романның түпнұсқалық мәтінмен жұмыс жасады. Осыған байланысты спектакль құрылымы әп-сәтте өзгеріп отырды. Мұнда ерекше тәжірибе жайында Тамирис'тің күйеуінің рөлін сомдаған актер Денис Аников сөз етті. Дайындық жұмыстары мәтіндерді оқудан емес, аяқтан басталды. Яғни біздер ары-бері жүріп образдың кірпіштерін қаладық. Алдымен шатырын салдық, содан соң қабырғасын, тек содан кейін ғана іргетасын қаладық. Сосын осының барлығы біріктірілді. Дархан Дала билеушісінің образын Анастасия Воронцова сомдады. Ал безбүйрек Кирдің рөлі Роман Чеханацкийге бұйырды. Спектакльде қозғалыс қадамдары өте көп. Мұнда сахналық шайқас тіпті қызықты би нөмірлерінде көруге болады. Қойылым тарихи оқиғамен байланысты болғандықтан арнайы кеңесші шақыртылды. Орындалып жатқан оқиға көрінісін тарих ғылымдарының докторы Зиябек Қабылдинов бақылады. Царица Тамирис реальный исторический персонаж. Тамирис патша шынайы тарихи кейіпкер. Мұндағы оқиға біздің дәуірімізге дейінгі 530 жылы болған. Тарих атасы Геродоттың еңбегіндегі 5-ші томда көрсетілгендей Тамирис патша грек-парсы соғысына дейін жеткен. Көрермендер спектакль турасында көптеген жақсы пікірлерін білдірді. Аталмыш қойылым Қазақ хандығының 550 жылдығына арналып, театр репертуарынан өзіндік бағалы орын алды. Биылғы жылы Гүлжан Талпақова 67 жасқа келеді. Халық әртісі күні бүгінге дейін тың әрі шығармашылық идеялары да көп. Ол өзінің барлық жоспарын Атырау қаласында жүзеге асырады. Аталмыш өңірдегі Құрманғазы атындағы мәдениет үйінде оның басшылық етуімен би үйірмесі жұмыс жасайды. Онда балалар би әлемінің ырғақтарымен танысуда. Если честно говоря, конечно, я очень сильно волнуюсь. Шынымды айтсам, мен өте қатты толқып тұрмын. Себебі мен көптен бері өнер көрсеткен жоқпын. Менің Атырауда жүргеніме шамамен 6 жыл болды. Мен әкем шақыртқан болатын. Мен ол жақта ауылдық округтерде би ұжымдарын қалыптастырдым. Кездесу барысында Қазақстанның халық әртісі көпшілікке өз қызын Айжан Бокаеваны таныстырды. Ол қазақстандықтарға Сочи 2014 қысқы олимпиада киім үлгісін жасаған дизайнер ретінде танымал. Сонымен қатар ол анасының сахналық образдарында дайындайды. С детства я уже осознавала, что у меня мама очень необыкновенный. Мен бала күнімнен анамның ерекше адам болатындығын білгем. Оны мен үйге келген қонақтардан да байқайтынмын. Адам ретінде менің анам өте түсінігі мол, ақ көңіл жан. Ол көмек сұраған жанға әрқашанда өз қолын созуға дайын. Яғни ол шетте қалып қоймайды. Гүлжан Талпақова атақты қазақ бишісі Шара Жейнқұлованың шәкірті. Алматыдағы эстрада цирк студиясын тәмамдаған соң өнер иесі Қазақ концертте сонымен қатар Гүлдер ансамблінде қызмет етті. Халық әртісі кейбір жылдары София Ротару, Эдита Пьеха, Людмила Зыкина және Аркадий Райкин сынды атақты тұлғалармен әріптес қарым-қатынаста болды. Халық әртісі өз шығармашылық жолында әлемнің 52 елінде өнер көрсеткен. Өміріңізді тек қызық оқиғалар мен жақсы жандардың ортасында өткізіңіз. Сіздермен болған мәдениет жаңалықтары. Сондай-ақ бізді 24.kz сайтынан көре аласыз. Аман саулықта, қайта жүздескенше.